Қызылорда облысында бір апта бұрын аштық жариялаған Куатамлон мұнай жұмысшылары бүгін тағы да наразылыққа шықты. Олар жалақымыз 50%-ға көтерілсін деген талаптарының орындалмағанын айтады. Ал Маңғыстау облысында бір жыл ішінде осында еңбек ақысын көтеріп талап еткен 20-дан астам компания қызметкерлері ереуілге шыққан екен. Мәселе шешілмейінше тарқамаймыз деген азаматтар шатыр тігіп, ас суларында далада ішкен еді. Бұл еңбек даулары жалпы қалай шешілді? Әріптесім Махаббат Нұржанқызы айтып берсе. Қуатамлы мұнай компаниясының 300-ден аса жұмысшысы 10 жылдан бері жалақымыз бір тиынға да көбеймеді деп ашулы. Бүгін жұмысшы мен жұмыс берушілер арасында құрылған екі жақты комиссияның шешімі шығу керек болған. Жиналған мұнайшылар айлықтарын тек 6-32% аралығында ғана көтереміз деген компания басшыларымен келіспейді. Ал Маңғыстау облысында бір жылдың ішінде 20-дан астам компания қызметкерлері жұмысты тоқтатып ереуілге шықты. Оның 90% өзен мұнай газ бен Маңғыстау мұнай газ компанияларына қызмет көрсететін серіктестіктер. Бәрінің талабы ортақ, жалақыны көтеру. Биыл тіпті өңірде 9 бірдей компания жұмысшылары осы еңбек ақының аздығын айтып бір күнде жұмыстарын тоқтатқан еді. Олар шатыр тігіп апталап далада да түнеген. Себебі балдарға біз жұмыс жасатқанда айтамыз, сендерге айлығын төлетеміз деп. А біз мекеменің басшыларын айтсақ, бұлар төлемейді. 15% күту қояды 740 сағатқа. Бұл деген сұмдықта былай айтқанда. Кезбе компаниясының жұмысшылары аптабыстықта 6 күн ереуілдетті. Басшылыққа бірден 12 талап қойған олар қазан айында тағы да жұмысты тоқтатқан еді. Дегенмен мәселе әлі де оң шешімін таппады дейді жұмысшылар. Ал Жетібай кентіндегі Oil Software серіктестігі жұмысшыларының мәселесі ұзаққа созылып, 2 апта үйлеріне бармастан далада қонды. Әкесін сағынған балалар да сағынышын біздің арна арқылы жеткізген болатын. Барымыз бірге тамақ ішкен сағындым сосын. Әкем келген кезде ойнайтын едік, демалыста қыдыратын едік. Әкемнің бастықтары айлықтарын көбейтсе екен, талаптары орындалса екен. Әкешімсіз сағындым. Ақтау Крантехсервистің 700-дей қызметкерінде 100 мың теңге жалақы аздық етеді деп наразылыққа шықты. Ал Oil Transport Corporation компаниясына қызмет көрсетеміз деген жұмысшылар кедейшілік күнін кешіп жатырмыз деп ереуілдетті. Жалақыға көңіліміз толмайды. Себебі біздер күніне 600 километр жүреміз, 700 километрде жүреміз. Ас жоқ, су жоқ. Дәл осы Ақтау Крантехсервис серіктестігінің жұмысшылары әлі де мәселе мардымды шешілмеді деп отыр. Осы жылы ереуілге шыққан компания жұмысшылары қудалаудың болғанын да жасырмайды. Мәселен, West Oil Software және Кезбе серіктестіктерінің қызметкерлерінің еңбек ақысын сұраған жұмысшылар ереуілін құзырлы органдар заңсыз деп таныған еді. Махаббат Нұржанқызы, Абай Нұржанұлы, Фархат Шаткан, Информбюро. Келі эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.